Ассалаумағалейкум. Біздерде кезекті жөндеуге мынандай Toyota Hilux автокөлігінің стартері. Стартер өте ескі. Қорада бір жерде жатып қалған. Алардың бәрі деген балшық, дат, коррозия және маймен жабысып жатыр. Бұл айналып тұр енді алғада негеде. Бірақ сырты деген өте нашар. Мынаның болттары ашыла ма, ашылмай ма нақты белгісіз. Себебі дат болып қалған мынаның бәрі. Осы сәртерді ашып, ақауын анықтау керек болып тұр. Себебі ақауы белгісіз бұның. Сәртерге V40 ашып, несінің бәрін, датының бәрін езіп, ашып алдым. Манша қоқыс шығады мына ішінен. Ашқандай бұның іші ондай қатты жаман емес екен. Бұның обмоткасы жақсы, якорь жақсы, счет ішіне узел жақсы, ішкі құрылыстар жалпы жақсы, тяговый шерілес жақсы. Бұның енді ақауы бендекстен болмаған болмаса, бендекс айналып кеткен. Мұнан мына ішіне питак бар, айшықтар. Сол мына медный колечко арқылы жалғанады. Тойоталарда осы ауру негізінде. Арасы көп кетеді мынаның. Плюсті минусқа екеуі арасын бермей қалады осылай. Мынада да дәл сондай, мына жерін бәрі кеп қалыпты. Сол себепті мына жерін тазалап, мына медный колечканы тазалап, мынаны шайба ма сол. Сәртерді толығымен дұрыстап тазалап, қайтадан жинап, тексеріп көру керек. Сәртердің ақауын анықтап болғаннан кейін біздерде кезекті тазалау процесі. Тазалау процесі мынандай темір шөткемен ысқылау арқылы орындалады. Полный сыртын және әсіресе массалатын жерлерін, аяқтағыларын жерлерін бәрін айналдырып тазалап шығатын боламын. Әдетте мына алдыңғы корпустан бастайтын едім негізінде. Арнада ортаңғы корпустан бастап кеттім, себебі оны кішкене тазалау оңайлау. Мына алдыңғы корпусты тазалау сәл қиындау, себебі мына сәртерде мына шұрық тесіктер көп болады мына жерлеріне. Сол себепті ортаңғы корпус тазалап болғаннан кейін бізде кезекті алдыңғы корпус тазалаймын. Полный мынаның массалатын жері бар, сыртында кеше қоқысы бар. Бәрін темір шөткемен ысқылап алып шығатын боламын. Ортаңғы және алдыңғы корпус тазалап болғаннан кейін біздерде кезекті артқы корпус, задний крышка онда полный тазалап шығу керек болды. Ішін сыртын мына массалатын жерлерін жағына масса. Полный темір шөткемен ысқылап шығатын боламын. Сәртерді толығымен тазалап шықтым. Полный массалатын жерлерінің бәрін, мынаның айналасының бәрін, якорды, коллектордың жігінің арасының бәрін, мына жеріне массалады, мына точкілерден, мына корпустың мына жағымен массалады. Массаны мында береді, ол мындан алады. Мынаның обмоткасын ішін, счет ішіне узелді. Бендекстің мына тут подшипник болды, плавойда майларын бәрін майлап қойдым, мына жерлерін бәрін. Мына подшипниктің де, мына подшипник полный. Жинауға дайын. Сосын басты нәрсе мына жердегі мына екі айшыққа бастары жинап қалған, бастары күйіп қалған. Соның арасын тазалап қойдым, және мынаның мына медный кольцоға шайба, соны тазалап қойдым. Бір жақтан бір жаққа тоқты береді, мұндан мынаған қапқан кезде. Біраз өңкілеп қойдым, жасап тұр. Жинап сәртерді тексеріп көретін боламын. Сәртерді толығымен жинап, әкеліп тексеруге қосып қойдым, фазын әкеліп қойдым, массасын әкеліп қойдым. Мынау замок зажигайден келетін плюс. Бисмилля қосып көреміз. Сәртер өте жақсы жұмыс жасап тұр.